Донор болу өзгеге өмір сила уменден. Бүгін нөңір орталығында өмір сила атты акциясы қайта жалғасын тапты. Облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы мен облыстық қан орталығы ұйымдастырған игі шараның барысымен танысып қайтқан әріптесім Ұлдана Жұбай жалғастырсын. Қан тапсыру қайырымдысы бүгін орталықта таңсәріден жиналған жандардың қарасы қалың болды. Олардың қатарында жас кәсіпкерлер, жастар ұйымының көшбасшылары мен мүшелері, сондай-ақ еріктілер бар. Бәрінің мақсаты бір – көмекке зәру адамдарға қол ұшын созу. Біз қаламыздың жас кәсіпкерлері, өзіміздің әріптестерімізбен бірге бірігіп осы акцияны қолдап, жастар басқармасымен бірге бірігіп, осындай қол ұшымызды созып, қан өткізуді парыз ретінде есеп етеміз. Бұнда қол ұшымыз әрдайым созуға дайынбыз. Осындай жақсылы акцияларды халыққа қолдау көрсетуіңізді барлықтарыңызды шақырамыз. Ақхалаттылардың сөзінше қан тапсыру барысында адамның қан айналу және иммундық жүйесі жақсарып, қатерлі ісік ауруларына шалдықпауына өз әсерін тигізеді. Ең бастысы донор өз денсаулығын тексертіп, өзге жанның өмірін сақтап қалады, дейді орталық мамандары. Біз осы жастар саясаты басқармасының барлық донорларына, қасқасқа және арастро секілді ірі кәсіпорындардың басқармасына біз осы донорлықты дамытуға үлестерін қосып жатқандарына үлкен алғысымызды білдіреміз. Негізі қан тапсыру ол адамның ағзасына өте пайдасы көп, зиян жақтары жоқ деп айтсақ та болады. Негізі екі ай сайын келіп қан тапсырса болады. Негізі пайдасы жүрек қан тамыр жүйесі жағынан көп пайдасы болады. Адамның өзінің өмірін ұзартуға көп пайдасы бар. Және де өзінің тек қана өзінің денсаулығын ғана ұзартып қана қоймай, басқа адамдарға да өмір сүруіне көмек көрсетеді. Әлемде әрбір 2 секунд сайын бір адам қанға мұқтаж болады, ал бір донордың қаны 3 адамның өмірін құтқарады екен. Өмір сыйла атты акциясына атсалысып, қан тапсырған жандар өзгелерге үлгі болар сөзсіз. Көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созу, оларға үміт отын сыйлау әрбір азаматтың міндеті. Сондықтан сіз бен біз де осындай игі істерден қалыс қалмайық. Ұлдана Жұбай, Шыңғысхан Кеңесхан, Айжан Жұматқызы, 77 News.